қоғамда берілетін бір мәртебелік нәпақа пұл, яғни сүйінші пұл пластик картаға түсіріп беріле ме? Өзбекстан Республикасы министрлік кабинетінің қарарымен тасдиқталған туған тізімге алумен байланысты комплекс мемлекеттік қызметтер көрсетудің әкімшілік регламентіне тиісті перзент туылғанда берілетін бір мәртебелік нәпақа пұл Халықбанк тарапынан нақты түрінде әмелге асырылмақта. Бұл болса пхаж бөлімінде жайласқан банк кассалар алдында нәубетлерді жүзеге келтірмекте. Бұқараларға және де қолайлылықты жарату мақсатында пхаж бөлімінің бірден бір электрон архиві мәлімдеме системасында перзент туылғанда берілетін бір мәртебелік нәпақа төлемі сүйінші пұлы ата анасының бірінің пластик картасына ықтияри рәуіште өткеріп беру имканияты жаратылды. Бұнда пхаж бөлімінің жауапкер қызметкері әкесі яки анасының қалеуіне тикарланып істеп тұрған банк пластик картасына арнаулы белгі арқылы танылайды һәм бір мәртебелік төлемді банк пластик картасына түсіріп беріледі.